Алматыда 7 сауда нүктесі отқа оранды. Төтенше жағдай түс мезгілінде самал көтерме бөлшек сауда орталығының маңайында болған. Тілсіз жау әпсәтте қазғатар орналасқан 9 сауда орнының 7-уін күлге айналдырды. Өрт сөндірушілердің болжамынша, қызыл жалын ломбард дүкені орналасқан ғимараттағы электр тоғының тұйықталуынан болуы мүмкін. Қазір ломбард пен автобөлшек құралдарын сататын дүкеннің иелері шығын көлемін есептеп жатыр. Төтеншеліктер сауда нүктелері отқа оранғаннан кейін 10 минутта жеткен. Адамдар аман. 13 сағат 3 минутта Алматы қаласының төтенше жағдай департаментінің 101 пультіне Жетісу ауданында солтүстік айналым 53-те орналасқан самал базарындағы орналасқан бутикте жанып жату туралы ақпарат келіп түскен еді. Өрт аумағы 150 шаршы метрді құрады. Зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себептері қазіргі таңда анықталуда.